Армысыздар, қымбатты телекөрермен, тікелей эфирде желіде жүзіш хабары. Сіздерді асыға күтетін желіде жүзіш хабары. Оны жүргізушісі мен Айбану Байна, және шығармашылық техникалық топ мүшелері. Кез келген қыз баласы бет терісінің әдемі, жадыраңқы болып жүргенін қалайды. Және де осы тұста көктемдегі бет күтіміне қаншалықты назар аударуымыз қажет деген сауалдар төңірегінде бүгін студияда айтатын боламыз. Ендеше таныс болыңыздар қонақтарымызбен. Косметолог Нұрғалиева Айгерім Алғарқызы, және де 10 жылдық тәжірибесі бар медицина қызметкері, қазіргі таңда бет күтімі саласындағы маман, фейс массажист Ашақова Фариза Серікқызы. Қош келдіңіздер. Рахмет, көңіл күйлеріңіз қалай? Өте тамаша. Ендеше қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүруде. Өздеріңіздің осындай бет күтіміне қатысты сұрақтарыңыз болса, 22-11-55 байланыс нөмірі сіздер үшін қызмет етеді. Қаламыздың коды 87132, және де экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Ең алдымен көктемдегі бет күтіміне байланысты бейнесюжет тамашалап алайық, содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Көктем табиғаттың да, адамның да түрленетін шағы. Көктемгі бет терісі ерекше күтімді қажет етеді. Қыс айларынан кейін тері қандай өзгеріске ұшырайды? Мұндай мерзімді проблемаларды қалай шешуге болады? Мұны косметолог маманнан толығырақ білетін боламыз. Жылдың төрт мезгілінде әртүрлі өзгерістер келеді біздің терімізде. Ол әсіресе мына қыста иммунитеттің төмендеуіне байланысты, күннің салқындауына байланысты, витаминдер, минералдар жетіспеуіне байланысты біздің беттің терімізде құрғау пайда болады, ұсақ әжімдер, сосын терінің түлеуі болады. Көктемде күн сәулесін артық қабылдау көп жағдайда теріні күйдіріп, оның қартаюына, тіпті терде ісіктің пайда болуына әкеліп соқтырады. Осы секілді жағымсыздықтарды болдырмау үшін сыртқа шығар алдында міндетті түрде күннен қорғайтын крем жағыңыз. Үйдің күтімі 4 қағидадан тұрады. Бірінші, бетті жақсылап тазарту керек, жуу керек, одан кейін тоник, сосын барып сыворотка, одан кейін крем жағу керек. Өт жолдарын бақылау керек. Өйткені өт жолдарында қабыну болса, ол бетке беттерісіне уже белгілі болады. Ләззат Жақашқызының айтуынша, бет күтімін жақсарту үшін күніне 8 стақан су ішіп, қан қосылған тағамдарды азайту керек. 30-35 жастан асқан әйелдерге С-витамин, коллаген қоспаларын ішкен жөн. Сондай-ақ маман көктемде көзілдірік таққан дұрыс дейді. Ол көз айналасында ұсақ әжімдердің пайда болуынан қорғайды. Косметолог мамандардың кеңесі қай кезде де артықтық етпейді. Әсіресе көктем мезгілінде уақыт тауып, маман көмегіне жүгініңіз. Ең болмағанда олардың айтқан үй жағдайындағы кеңесі пайдаңызға жарауы мүмкін. Айжан Ерланқызы, Арман Досмағанбетов. Я, расымен де көп деген қыз келіншектер осы бет терісінің әдемі, таза болған сонымен қатар жас көрінгенін қалаймыз. Бірақ біздер көбінесе жас қыздар бет күтіміне аса назар аудармай жатамыз. Жас келген уақытта ғана қараймыз деп те жатамыз. Тіпті осы денсаулық күтімі, бет күтімі негізінен кішкентай кезіңнен бастау алған дұрыс деп жатады. Енді осы бет күтімінің құпиясына тоқталсақ ең әуелі. Иә, өзіңіз толықтырып айтып өтсеңіз. Ең алдымен өзім, мен косметолог эстет, косметолог инъекционист профессиясының маманы болып табыламын. Косметологиялық процедураларға тек қана көктемде, жаз айларында келмей, жыл бойына әрдайым жаңа келіп жасап тұрғандары дұрыс. Косметологтарына рекомендациясы жылына 3-4 рет косметологиялық тазарту, бет тазарту әдістерін жасау керек. Ең алдымен жасқа қарамастан, егер де әйел адамның өзінің ең алдымен генетикалық беті, терісі сонда жақсы орналасқан болса, оған кәрілік және де жаңағы беттің кәртаюы өте кеш келеді. Бірақ та жас қыздарда, 25 жастағы жас қыздарда бізге хабарласып тұрады. Ең алдымен косметологиялық процедуралардың ең деген жаңағы көп сұранысқа ие процедурасы бұл 9 немесе 10 этаптық бет тазалау әдістері.
Я жаңада косметолог маман айтып өтті, суды көбірек ішу керек деген секілді, тағы қандай қағидалары бар? Ең алдымен бүккіл біздің денеміздегі және де беттегі жаңағы қарадақтар немесе әжімдердің түсу әдісі, одан кейін акне жаңағы заболеваниялары ең алдымен біздің ішкі органымыздан басталады. Егер де бет теріміздің үстіміздегі керек емес заттардың барлығы 80% біздің кишечниктен басталады. Сондықтан біз соны қарастыру керекпіз. Егер де біздің жаңа питаниямыз, су ішуіміз, газ заттар ішпесек, жаңағы мықты дәмді тамақтар көп жемесек, сладкий деп аталады. Онда біздің бетіміз таза болады, теріміз таза болады. Сондықтан ең алдымен біз не жеп жатырмыз, сол тағамды қарау керек. Я расымен де бетке шыққан безеулер, барлығы ішкі құрылыстың бір сигналы десек те болады. Иә. Барлығы іштен басталады, оның барлығы теріміздің бетіне шығады. Ендеше Фариза Серікқызы, өзіңізді толықтырып өтсеңіз болады. Енді осы фейс массажист ретінде қазіргі таңда көптеп дамып келе жатқан саланың бірі десек те болады. Осы жөнінде фейс массаж дегеніміз не жалпы? Фейс массажы дегеніміз қазіргі бет массажы ғой. Фейс массажы қазір ең трендте ие, қыз келіншектердің көп сұранысына ие бет күтімі, қыз келіншектердің сүйікті процедураларының бірі деп айтуға болады. Бет массажында қан айналым жақсарады, тері оттегіге қанығады. Бет массажында жалпы беттегі барлық тікандар дейміз ғой, барлық жақсы жұмыс жасайды. Бет массажында біздерге бұлшық еттермен жұмыс жасайтын болғаннан кейін миға сигнал береді. Сол кезде адамның ұйықтап қалуы, бізде клиенттер ұйықтап қалып жатады, ол қалыпты жағдай. Жалпы осы бет массажында бет созылып кетпей ма деген сұрақтар жиі кездесіп жатады. Бет созылмайды, созылып кетеді деп қорқудың қажеті жоқ. Түсінікті. Расымен де косметолог, дерматолог деген секілді маман иелерін біз жақсы таныспыз. Ал мына фейс массаж деген таңсық болып көрінуі мүмкін біздің көрермендерімізге. Сондықтан да шығу тарихы, жалпы осы қазіргі таңда сіздердің тәжірибелеріңізде қанша жастағы келіншектер немесе қыздар жүгініп жатады? Негізі фейс массажын 18 жастан бастап жасауға болады. Көп жағдайда біздер әжімдермен, көздің айналасындағы әжімдермен жұмыс жасаймыз. Көздің айналасындағы әжімдер бізде жиі пайда болады, өйткені біздің көздің айналасындағы жаңағы ең жұқа жер ғой, эмоция болады, сол кезде әжімдер тез пайда болады, соны біз кетіріп жатамыз, 10 күн курс алған кезде жақсы эффект көрінеді, аптасына 2-3 рет алып тұрғаны дұрыс. Түсінікті, аптасына... екі-үш рет алып тұрған дұрыс. Жақсы эффект болу үшін 10 күн курс алған жақсы. Тіпті қазіргі уақытта әйелдермен қатар ер азаматтардың да осы бет күтіміне дейіндеп көңіл бөліп жүрген байқап жүрміз. Тәжірибелеріңізде кездесті ме? Қанша жас аралығындағы ер азаматтар жүгінеді сіздердің көмектеріңізге? Біздің енді Ақтөбені алатын болсақ, ер азаматтар өздерімен өздері келмейді. Көбінесе біздің клиенткаларымыз әйел адамдар, солар өздерінің жолдастарын алып келеді. Бізден процедуралар алғаннан кейін. Және де көп бізге косметологиялық жаңа чистка лицаларға келетін ол жас өспірімдер, тинейджерлер, барлықтарын беттері жаңағы сип болып отырады, акне, себебі жаңа тамақтану дұрыс емес, ең көбісі, газировка көп ішеді, сондықтан мамалары осындай жаңа-жаңа өсіп келе жатқан жігіттерді алып келеді. Жасөспірім шақта, нағыз өте көп. Көп жағдайда осы массаж саласында 30-дан кейінгі 70 жасқа дейінгі қыз келіншектер, үлкен апаларымыз келіп жатады. Біз мына ішкі ресурстарымызды реттей отырып, қолдың күшімен өзіміз әжімдерді кетіру арқылы осылай массажын жасаймыз. Жалпы үй жағдайында да жасауға болады. Ер азаматтарда келеді, ер азаматтарда келеді, көп жағдайда әйел адамдар келеді. Түсінікті. Қымбатты көрермен, бет терісіне қатысты өздеріңіздің бір мәселелеріңіз болса, сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз болса, біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз, сондықтан да біздің редакциямызға хабарласып, өздеріңізді толғандырып жүрген сұрақтар бойынша хабарлассаңыздар болады. 22-11-55 байланыс нөмірі қызмет етеді, және экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге де өздеріңіздің сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Енді мына бет күтімін жасадық қой, содан кейін тіпті жуғаннан кейін сүлгімен сүрту керек пе негізінен?
Енді жана тазалық болу үшін әр адамда үйде өзінің сүлгісі болу керек. Тем более жанағы беті жанағы мысалға зақымданған болса, акне заболеваниялары болса, ол кезде әр адамның өзінің сүлгісі болу керек. Сүлгімен сүртінеді, ол дейтін комфортқа байланысты ғой. Мен бізде теорияда және практикада обязательно сүрту керек, я болмайды дейтін, ондай жоқ. Немесе арнайы бір мақталармен сүрту керек деп жатады ғой. Біз косметологияда өзіміз процедура жасағанда бүкіл 10 этаптан кейін өзіміз жаңағы закрепляющий спрей, защитный спрей жасап, жаңағы марлевый өзінің полотенцелермен қолданамыз жұмыста. Я сонымен қатар байқап отырмыз, мінекей түрлі кремдерді пайдаланып, осындай бетке арналған күтімдер жасайсыздар, иә? Иә. Енді біз профессиональный косметолог эстет болғандықтан, бізде тек қана масс-маркеттен алған жаңа кремдермен қолдана алмаймыз. Өзіміздің косметологиялық сферада топ жаңағы ең дейтін қолданылатын көп сұранысқа ие профессиональный кремдер, сывороткалар, маскаларды қолданамыз. Бұл мысалға ең популярный деп аталады, да, израильский бренд Кристинадан, одан кейін демакияж жасайтын, жаңа өзінің гидрогелдері бар, одан кейін пилинг жасайтын, өзінің жаңа қолданатын пилингтің түрлері бар, және де жаңағы тек қана европейский брендтерді қолданбай, оған сияқты белорусский, украинский брендтерді да қолданамыз. Көбінесе осы брендтердің нәтижесі жақсы результатқа алып келеді. Нәтижесі жақсы дейсіз ғой, бұл өнімдер жалпы қол жетімді ме, немесе үй жағдайында біз қандай жаттығулар жасау арқылы бетімізді жас көріндіре аламыз. Енді біз косметолог ретінде әр клиентімізге 2-3 ай сайын келіп жаңа бет тазарту процедурасын жасауыңызға керек деп ұсыныс береміз. Бірақ та енді біреу келгенімен үшеу келмей қалады, үйде күтімін жасайды. Үйдегі күтім профессионалды косметология күтімімен екеуінің айырмашылығы бар деп айталамын. Себебі бұнда бүкіл өзімізді сывороткаларымыз барлығы жаңағы кең медициналық бақылаумен жасалған средствалар. Бірақ та көбінесе үйде масс-маркеттен алған кремдермен, умывашкалармен қолданады. Әр клиент кеткенде біз өзіміздің рекомендациямызды береміз. Ең алдымен бұл домашний уход. Сіз косметологтан кейін бетіңіз дәл сол қалыпта 3-6 айға шейін сақталып қалсын десеңіз, бетіңіз тазарып, порларыңыз азайсын десеңіз, үйде ең алдымен бет күтіміне дұрыс жуыну керек, жаңағы тониктер қолдану керек, умывашкалар қолдану керек, защитный крем, дневной, ночной, вокруг глаз дейтіндер болады, және де SPF защиты керек. Бұл тек қана жаз мезгілінде ғана емес, қыста да SPF защиты қолдану керек. Бұл далаға шыққанда сіздің бетіңізді сақтап қалады бүкіл желден, ыстықтан. Және де өзіңіздің ыңғайыңызға байланысты тональный средства, пудра, жаңағы BB кремдер болады әртүрлі. Соның барлығын поэтапно өзіңізге ыңғайлы брендті алып, бағасына сай өзіңізге қалай ыңғайлы болса, бірақ та қолдансаңыз, оның результаты болады. Түсінікті. Енді осы өнер адамдары, негізінен көбінесе макияжбен жүретін адамдарды, олардың жалпы макияж беттің күтіміне және де беттің бұзылып кетуіне ықпалын тигізеді ме? Я қаншалықты әсер етеді макияжбен жүру? Макияжбен жүру, мысалы, күнделікті біз қарапайым әйелдер масс-маркеттен тональный средства, пудра, тоналкаларын, румяны, тендерін аламыз. Олар профессиональный емес, тек өзімізге байланысты, өзіміз жаңағы базовый деп аталады. Біз оны қолданып, өзіміз дұрыс жуынатын болсаңыз, ешқандай әсері жоқ. Бірақ та профессиональный косметика, мысалға әншілерге, бишілерге, мысалы сценада жүретін адамдар, олар профессиональный косметика қолданады. Бір сутка, екі сутка беттен кетпейтін, жумасаң су тимесе тұра беретін косметика. Олардың әрине зияны болады. Зияны дегенде ол технически зиян емес, бірақ та бетіңізге кішкене ғана кішігірім сухость жаңағы құрғақтық обезвоживание сондай беруі мүмкін. Бірақ та
қандай макияж болмасын, базовый үйде жасайтын, профессиональный макияж жасасаңыз да, кешке келіп жуыну керек. Макияж бе ұйықтауға болмайды. Себебі бетіңіз келесі күні шаршап, жана свежий болып тұрмайды. Тек жуыну керек. Дұрыс жуынатын, жана умывашкалар қолдансаңыз, макияжыңыздан ешқандай зиян болмайды. Бірақта бұл бәріне келе бермейді. Әйел адамы әртүрлі. Одан, мысалға, 100 әйелден біреуіне сол косметика келмеу мүмкін. Сондықтан әрдайым, мысалға, мен өзім практикада масс-маркетке барамын, тестер қолданамын. Әрдайым тестерді қолданып көріңіз. Сол тональный средствомен бір күн жүріңіз. Екінші күні тұрғанда бетіңіз тым жақсы, свежий болып тұрса, соны барып сатып алуға болады. Болды. Қандай бренд болмасы, қымбат болсы, итальянский, французский, бұл корейский косметика болсын, өзіңізге ол бетіңізге жынағы пайдалы болса, аллергия бермесе, зиян тегізбесе, оны қолдануға болады. Түсінікті, өте жақсы ақпараттарды ұсындыңыз, макияж бен түнде ұйықтауға болмайды, және таңертеңгісін міндет түрде кешке барлығын жуып, таңертеңгісін тап-таза күйде оянғанға не жетсін дейсіз ғой. Ендеше тағы бір бет күтіміне байланысты біздің бейне сюжет бар екен, тамашалап алайық, содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Әйел заты үшін беттерісінің айнадай таза болуы өте маңызды. Қыз келіншектер жылдың кез келген мезгілінде сұлу болып, беттерісі жарқырап тұрғанын қалайды. Әсіресе еңбек демалысынан кейін беттерісін ылғалдандырып, оны күз қыс айларына дайындау өте маңызды екенін ескеру қажет. Егер бетіңіздің мінсіз таза болғанын қаласаңыз, косметолог мамандардың кеңесіне құлақ түре жүріңіз. Ал бүгін біз іріктелген ең пайдалы кеңестерді ұсынамыз. Мұқият тыңдаңыз. Қазіргі таңда қыздар арасында танымал процедура пилинг. Мұндай процедураны мейлінше күз бен қыс айларында жасаған абзал. Өйткені бұл маусым теріге өте қолайлы. Яғни күн суығанда күн сәулесінің белсенділігі төмендеген кезде жасау керек. Ал күз мезгілі осы күтімге таптырмайтын мезгіл десек болады. Пилингтен кейін бет терісінің қызаруы қабыршақтанып түсуінен шошып, байбалам салудың қажеті жоқ. Себебі пилинг беттің сыртқы қабатынан бастап тазалайтын техникалық әдіс. Олдақтардан тазалап, түрлі бактериялардың теріні құрғатуынан сақтайды. Пилингті қарапайым сөзбен бетті тазарту десек болады. Күнделікті жинаған шаң тозаң үй жағдайында толық тазаланбайды. Сондықтан косметолог кеңесіне құлақ асып, процедураны уақытында қабылдаған сізге пайдасын тигізері анық. Одан бөлек үй жағдайында әрдайым маска жасап, теріні ылғалдандырып отыру керек. Ал күнделікті күтім, таңғы және кешкі кремдерді де ұмытпаған абзал. Күн күрт салқындаған сайын бетке күтім көбірек керек. Сол үшін түрлі маскалар жасап, дұрыс тамақтанған жөн. Бет терісінің жылтырап, өз сымбатын сақтап тұруына пайдаланатын косметикаларды әсер етеді. Түрлі қоспалардан жасалған кремді емес, бет терісінің қорғаныш қабатын сақтайтын, тері қорғауының алдын алатын крем пайдаланғаныңыз дұрыс болады. Мәңгі сұлу болу бет терісінің таза болуы кез келген әйел затының арманы. Ендеше дұрыс тамақтанып, өз-өзімізге дұрыс күтім жасайық. Мінеке қымбатты көремен осындай пайдалы кеңестерді кәделеріңізге жаратыңыздар. Және де біз бүгін желде 103 хабарында тікелей эфирде осы бет терісіне қалай күтім жасауымыз керек деген тақырыптар төңірегінде студиядағы қонақтар өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп жатыр. Және де экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің осы толғандырып жүрген сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Және де 2211-55 байланыс нөміріне хабарласып сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Және де мінеке біздің фейс массажист Фариза Серікқызы қазір бізге осы массаж түрлерін жасап көрсететін болады. Енді өзіңізді, Фариза, біз білеміз, медик болып жұмыс жасадыңыз. Неліктен осы фейс массаж мамандығын таңдадыңыз, саласында жүрсіз? Осы медик болып жұмыс жасағаныма 10 жыл жұмыс жасадым. Ақтанып, екінші қалалық емханада. Екінші соңғы 2 жылдар провизорында да жұмыс жасадым. Жұмыс өте шамалы қиындау болды. Осы ковидпен ауырған науқастардың жаңағыдай науқастарды ауырған науқастарға жаңағыдай жақсы көмектескенім үшін осы Ақтөбе қалалық әкімінен марапатталдым. Алғыс хатпен. Осы мен фейс массажына келу мақсатым өзімнің жеке кәсібім болған қаладым. Өзім осы мамандықты қатты жақсы көріп, қазіргі таңда осы фейс массажымен айналысып жатырмын. Қандай тамаша. Я мінеке біздің әріптесіміз қазір жасап көрсететін болады бет терісі. Қазір бет терісінде ең бірінші бізге алдымызға келген клиенттердің толығымен бірінші миксилярный вода мен бетті толығымен сүртіп аламыз. Одан кейін біздер бетті жуамыз.
толық жуамыз. Содан кейін бізде арнайы өзіміздің масылымыз бар. Арнайы масылымен біз массажды бастаймыз. Бұл енді сеанс эффект болу үшін неше сеанс алған дұрыс болады? 10 күн сеанс жақсы эффект көрінеді. Дегенмен осы бір майларды алып, үй жағдайында біз жасай аламыз ба? Әрине болады. Үй жағдайында да әр қыз келіншек табиғи әдемілігін сақтап қалу үшін өздері күнделікті жасауға болады. Арнайы май қажет болады ма? Әлде кремдермен бетке арналған болады? Кремдермен де болады, бірақ арнайы майлар болады. Аравия майы бар, ароматика майлар бар, аптекада сатылады. Қол жетімді бағада алуға болады. Ең бірінші біз бетті толығымен осылай майды сіңдіреміз. Тол бізде қазір көп жағдайда қыз келіншектердің беттерінің салбырауы, беттің ісігі пайда болып жатады. Ол дұрыс тамақтанбаудан, жаңағы ұйқының дұрыс қанбауынан, жас ерекшеліктеріне байланысты. Осы массаж арқылы біз сол беттерді реттеп қалыпқа келтіреміз. Осылай бетті толығымен тазалап, бізде көп жағдайда үлкен жастағы әйелдердің көз айналасында әжімдер өте көп болады. Ол бізде әжімдердің көп болуы дұрыс тамақтанбағаннан, дұрыс ұйықтамағаннан, далаға жаңағы шыққан кезде жаңа күнге қорғайтын кремдерді жақпағаннан, жаңағыдай әчке дейміз ғой жаңағыды, көзілдірікті тағып шықпағаннан бізде көп жағдайда эмоциямен сөйлейміз, әжімдер пайда болады. Көп әйелдер келіп жатады, мен өзім үй жағдайында осылай массаж жасауға болады деп айтып кеңес беріп жіберемін. Және де ең басы қатты уайымға салынбауға жетті. Иә, біздегі уайымға салынбау керек. Бізді іштегі стресстерде барлығы ол әсер етеді. Бетке шығады, иә. Осы массажда тері оттегіге толық қанығып, бет жасарып, беттің жасушаларының белсенділігі, зат алмасуы белсенділігі артады. Бет массажының пайдасы өте жақсы. Беттің толығымен осылай жағып, көздің айналасына әр түрлі біз жаттығулар жасаймыз. Көздің астындағы жаңағыдай әжімдерге көздің астына осылай бір саусақпен екі қолды ашып тұрып жасауға болады. Жанындағы әжімдерге онда 3-4 саусақпен осылай басып жасауға болады үй жағдайында. Қабақты көтергіміз келсе, қабақты жоғарыдан көтер аламыз. Бізде көп жағдайда қабақтар түсіп кетіп жатады ғой. Соны біз осы массаж арқылы тартып қабақты қалыпқа келтіреміз. Қандай тамаша. Одан кейін бізде подбородық деп айтамыз. Үй жағдайында подбородықты осылай жаттығу арқылы күнделікті 10 рет қайталаса жақсы эффект болады. Носогубканы тоже жаттығулары өте көп. Осылай біз носогубка подбородықты алып, осындай жаттығулармен кетіріп жатамыз. Дәл қазір біздің көріп отырған көрермендеріміз болса, мұқият қарап, жаттап алыңыздар. Өйткені сондай бір пайдалы құнды ақпараттарды ұсынып жатыр қазір біздің. Массажда адам демалып, тынышталады ғой. Сол кезде келген клиенттер ұйықтап қалып жатады. Бұлшық еттің бәрімен жұмыс жасағаннан кейін біз терінің астында бұлшық ет бар ғой. Сонымен жұмыс жасаймыз бұлшық етпен. Көп жағдайда қыз келіншектер ұйықтап қалып жатады, ол қалыпты жағдай. Бірақ массажға келген барлық әйел рахаттанып, демалып, солай келіп жатады. Өздерінен бір жақсы эффектті көріп, сразу 7 күннен 10 күннен курс алып кетеді. Қазір мүмкін осылай массаж жаймен ғана маңдайын сипалайсыз, иә? Маңдайды. Қазір енді кейбір сәтте мүмкіндігіміз болмай жатады, иә? Сол уақытта үйдегі өзімізге өзіміз қазір қалай массаж жасауымыз қажет, жаттығу түрлерін барлығында көрсететін боламыз, қымбатты көрермен. Сондықтан да бізбен бірге қарап отырсаңыздар болады. Иә, қазір қандай жаттығу түрін жасап жатырсыз? Қазір бетті демалдырып, иньян деген жаттығуды жасап жатырмын. Әр жаттығуының өзінің атауы бар. Мойынды біз кішкене былай қайырып, патияшқа жасаймыз бетке. Енді бұл массаж жасау үшін де, мысалы, үй жағдайында мен анама, әпкеме деген секілді жасағым келеді. Деген қолдың кейбір сәтте болады ғой. Қатты болып кетеді, кейбір адамдардың қолдары, ол да бір керек шығар, иә? Керек. Қолдың икемі нәзіктігі болу керек. Қолдың икемі жақсы болған кезде массаж жақсы болады. Дұрыс жасалған массажда жақсы эффект міндетті түрде болады.
нәзік түрде? Нәзік түрде, міндетті түрде болады. Осылай біздер қан айналымын жақсартып, беттегі жұмыс жасаймыз. Пайдасын, белгілерін, жалпымна бет терісіндегі аурулар неден пайда болады? Айта отырсаңыздар болады, себептері неде болады? Бетін терісіндегі аурулар акне деп аталады, акне немесе постакне аурулары. Ол ең алдымен ішкі құрылыс. Жылудық, кишечник, поджылудық дұрыс жұмыс істемесе, соның барлығы беттің терісіне келеді. Оған қоса жүрекектер, жаңағы ақ пятнышкалар бетте. Оның барлығы, ол тек қана ішкі құрылысқа емес, және иммунитет түсіп кеткен кезде де болады. Мысалға, сіз антибиотик іштіңіз, оған қасына пробиотик ішпесеңіз, оның барлығы терінің бетіне шығады. Көбінесе акне заболеваниясымен келгенде біз тек қана 9-10 этапты чистка лицамен тек аяқтай қоймаймыз, біз оған керекті емін береміз. Косметологияда ең көбінесе акнені емдеу үшін мезотерапия, отакне дейтін процедура бар. Бетке инъекция жасалады. Беттің терісін 20 минутқа обезболивать етіп, жаңа лидокаины бар кремді жақ қойып, одан кейін инъекциясын жасаймыз. Жаңағы ең деген көп воспаленияса бар терілерге. Егер де бізде тек қана чорны точкамен жыровиктер өсіп тұрса, жыровиктер бетке шыққанда ол тек кіттай, біреу болып шығады. Бірақ та онымен дымда істемесеңіз, ол ұлғаяды, ол инфекцияның түрі. Ол ұлғаяды, көбейеді, өседі, оны тек қана терін бетінен механически алып тастау керек. Бетін жарып, ішінен сұғырып аламыз. Тек солай. Одан кейін бұл көбінесе біздің пациенттеріміздің сұрағы, ол қайттан өседі ма? Енді не істеймін? Ол өспеу үшін не істеу керек? Ең алдымен косметология келген клиенттерге біз ішті тазарту керек дейміз. Кишечник зашлакованы, газы көп. Сондықтан ішті тазарту керек. Я пробиотиктер ішіп, онда тазартатын әртүрлі гелдер бар, шайлар бар. Соны ішіп бастасаңыз. Екіншісі, ол иммунитетке байланысты иммунитетті көтеретін препараттар ішу керек. Мысалға, оны ішсеңіз, сізде жыровиктер шықпайды, ішті тазартсаңыз, акне лечениясына жақсы көмегін бересіз. Одан кейін көбінесе бізге тек қана чистка келмейді, бетінің сәл ғана әжімдері бар, немесе глубокий әжімдері бар, әйел адамдар көбінесе сол проблемалармен келеді. Оны қалай шешуге болады? Егер де біз косметолог ретінде оны инъекция жасап, жаңағы бетінің терісіндегі әжімді, птоздарды жаңағы жаятын болсақ, дұрыс ретінен келтіретін болсақ, онда үйде біз массаж түрін көруге болады деп жаңа ұсыныс береміз. Және де терінің, бетінің әжімдері ең алдымен обезвоживание, сухость, жаңағы влаги не хватает. Сондықтан жаңағы видеода айтқандағыдай көбірек су ішу керек. Және гиалурон, жаңағы гиалурон толған сывырткалар, суспензиялар, дәрілерді ішу керек. Сол кезде сіздің бетіңіздің беттегі де емес, теріңіздің жаңағы жастануы жақсы жұмыс істейді. Қандай тамаша, иә? Иә, мінекі байқап отырмыз. Біздің Гүлмерекенің енді бет терісі таза. Таза. Иә, жақсы. Ал дегенмен кейбір сәтте проблемный деп жатамыз ғой, мәселесі бар беттер болады. Көп жағдайда массажға проблемный кожалар көп келмейді. Көбіне әжімдер, беттің салбырауы, беттің ісінуі келіп жатады. Если жаңағыдай бетте акне болса, біз косметолог маманына жібереміз. Үй жағдайында массажды жасау, қалай жасау керек екенін келген клиенттердің бәріне айтып жіберемін. Көздің әжімін осылай жасайсыз, бәріне түсіндіріп айтамын. Үй жағдайында күнделікті келіп жүрмес үшін ары қарай өздері жаттығу жасап, өздерінің табиғи қалпын сақтауға болады.
Түсінікті. Тіпті кейбір сәтте үлкен кісілерде емес, жас өспірім шақтарда да әжім түсетін болады бетке. Оларды да, демек, кетіруге болады. Болады, болады. Аптекадан жаңағыдай майдың құрылымдарын алатын болса, майларды сухой кожа болса, онда майды қалдыруға болады бетке. Комбинерный, жирный кожа болса, онда міндетті түрде жуып тастау керек. Өйткені құрғақ беттерге де арнайы күтім қажет болады ғой. Әрине, әрине. Беттің қатты құрғақ болмауы да керек, демек, қатты майлы болмағанына. Майлы беттерге енді сол түсті айта кетсек, құрғақ беттерге қалай күтім жасаймыз? Бізде косметологияда, мысалға, құрғақ беттерге бір бөлек, комбинированный беттерге бір бөлек, және жирный беттерге бір бөлек үй күтімі болады. Оған профессиональный кремдерді таңдап алу керек. Мысалға, сіздер масс-маркетке баратын болсаңыз, өзінің менеджерлері, специалистері сіздің теріңіз бойынша қандай крем алу керектігін түсіндіреді. Мысалға, бізде терімізде көп салы, жаңағы жир есе выделяется, ол кезде біз кептіретін, бетті кептіретін кремдері жағамыз. Және де косметологияда жақсы пилингтер жасалады. Беті өте жирный адамдардың порлары үлкен болады. Мысалға, мына Т-зонасындағы порлары өте үлкен болады. Ояқта көбінесе қарадақтар көп жиналады. Сухой беттерге біз арнайы кішкене ылғандандыратын кремдер айтамыз, ұсыныс береміз. Ондай кезде порлары мықты өте кітті қандай болады, бірақ та черный точкаларды әрдайым болады. Мысалға, көбінесе миф деп айтуға болады, кейбір мамандар айтады, жирный кожалар ерте қартаймайды, кейбір мамандар айтады, сухой кожа ерте қартаймайды. Ең алдымен менің профессиональный жаңағы өзімнің тәжірибем бойынша, смуглянка қыздардың беттері ерте қартаймайды. Жаңағы қараторы қыздар, өйткені олардың терісі қалыңдау келеді. Вот мысалға, оларға әжім кеш түседі. Ақшылда біздер сияқты қыздарға енді бізге жастайынан бастап уход керек. Қанша жастан бастап бетке күтім жасап үйренуіміз керек біздер? Біздің организміміз 25 жасқа шейін гиалуроновый кислота выделяет. Яғни ол жасарып отыратын клеткалар. Біздің ардайым организм жасарады. Любой жарамыз тез жаңағы орнына келеді. Шаш жақсы өседі, кірпік, бет жаңағы әжімсіз болады. Бірақ та 25-30 жастан кейін гиалуронка, плазма дейтін біздің организміздегі керекті клеткаларымызды жаңартатын заттар дұрыс жұмыс істемейді. Сондықтан біз уже 25-30 жастан кейін косметологиялық процедураларға көбінесе ұсынып жаңағы емдерін аламыз. Тағы бір мынандай ақпарат оқып қалғанмын. Осы әйелді қыз балалардың, жалпы қыз келіншектердің жасын анықтау үшін қолындағы мына бір несен анықтауға болады екен, иә? Мысалға, бізге әйел адамдар тек қана бетін жаңартуға келмейді, оғанда зона декольте деп аталады. Мына жерде мойындағы кольце Венеры деген әжімдерді кетіру үшін келеді, одан кейін мына қолдағы әжімдерді кетіру үшін. Мысалға, 40-45 жастан кейін мына жердегі әжімдер өте көрнекті, белгілі болып көрінеді. Арық қыздар болса, одан сайын көрінеді. Қолдарын бір 2 секундтың ішінде бірден жылдам жерге сондай бір тікелете қойса, онда әзірге әжім түспеген деген сөз деп біледі, мінекі көрсетсеңіздер болады. Және де егер де 40-45-тен 50-ге таяп қалған болса, асықпай бетіп қолды не істеген уақытта, жиырылған уақытта асықпай түсетін болса, демек, сәл әжімнің түскендігі байқалады деген пікірлерде бар екен. Біз арнайы осы қолға да массаж жасаймыз. Арнайы келген клиенттерге, ең бірінші келген клиенттер асанкіден басталады ғой, иықтың тік ұстауы. Сол кезде беттің салбырауы кездеспейді. Беттің салбырауы көбіне мына бүкірейіп жүрген адамдарда сразу кездеседі. Байланысты. Асанкімізді әрдайым тіке ұстағанымыз дұр
дұрыс. Біз барлық түрін жасаймыз массаждың. Бүгінгі көрсетіп жатқаным тол фейс массажын көрсетіп жатырмын. Бізде осылай бет қызарып, қан айналып жатыр қазір. Оттегі осы теріге қанығып жатыр. Жасушалар алмасып, белсенділігі артып жатыр да. Но жақсы осылай қызарып, қалыпты жағдай қызару беттің. Қандай тамаша. Иә, ал бұл осы массаж түрі қанша уақытқа дейін созылады? Массаждың түрі 40 минут жасаймыз массажды. Иә. 10-15 минут альгинатный маска қоямыз. Бетті тыныштандыратын осы массаждан кейін тканевый альгинатный маскаларды қойып жатамыз. Альгинатный маска жақсы жері, жақсы көтеруге де, беттің порларын ашуға да жақсы көмегін тигізіп жатады. Қандай тамаша, иә? Расымен де мінекей біздің массаж, фейс массаждан қарап үйреніп алсаңыздар болады, қымбатты көрермен. Тіпті қазір дәл-қазір жаныңызда жақын адамыңыз болса, тәжірибе жүзінде жасап көрсеңіз де болады, иә? Бізде көп жағдайда көздің айналасына массажды үй жағдайында көздің бірінші астынан қазір көрсетейік, иә, көздің астынан жасаймыз. Көздің жанындағы әжімдерді осылай екі саусақтың көмегімен тарту арқылы күнделікті жасауға болады. Мына қасты тоже мына қабақты түсіп кетеді ғой, көтеру үшін жасаймыз осылай. Бізде көп жағдайда эмоциямен сөйлейміз, мына қастың арасында сызықтар пайда болып жатады. Сол себепті күнделікті мына жанға қарай тартамыз мына ортадағы сызықты. Массаждың пайдасы өте күшті. Мына подбородықты күніге осылай жаттығулар арқылы күнделікті жасап 10 рет 15 реттен жасап тұруға болады. 10-15 реттен телевизор қарап отқанда жасау керек қой, бостан бос отырмас үшін. Құлақтың жандарына тоже массаж жасауға болады қарап отырып, қарап отырып үй жағдайында өзінің табиғи әдемілігін сақтау үшін міндетті түрде білуге болады массажды. Иә, міндетті түрде жасау керек, иә, негізі бет терісіне күтім жасау керек деп жатамыз, иә. Сондықтан да қымбатты көрермен, иә, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Хабарласып өздеріңіздің мамандарға сауалдарыңыз болса да экран төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге жолдасаңыздар да болады. Иә, мінекей біздің фейс массаж қазір түрлі жаттығу түрлерін көрсетіп жатыр. Небір гүлмереке, қалай жағдайың? Керемет. Ұйықтап қалған жоқсың ғой? Ұйқым келіп жатыр. Массажды бірінші рет алып жатырсыз да? Иә. Қандай сезімдесіз? Массаж алған көп қыз келіншектер бұрын соңды алып көрмеген. Сондай керемет екеніне таң қалып, рахметін айтып, алғыстарын айтып жатады. Демалып қалады, бір жағынан беттері жақсы болып, әжімдері азайып, риза болып кетіп жатады. Мен сұрақ қойсам бола ма? Фейс фитнес пен жаңағы скульптурный массаждың айырмашылығы бар ма? Айырмашылығы бар, иә. Бізде скульптурный массаж ол ауызбен, бұлшық еттермен жұмыс жасайды ғой. Фейс массаж тек бетті тартамыз. Скульптурный массаж, массаждың өте түрлері көп. Именно соның ішінде біздікі фейс массажы. Біз лифтинг, ішкі ресурстарды оята отырып, бетке әдемілік сыйлап, жоғары бетті көтеру ғой, салбыраған бетті жоғары көтереміз. Лифтинг эффект береміз. Бір айнаға бір сеанстан кейін қарағанда уже беті көтеріліп, ана адам көзінің ашылғанын, әжімдерінің азайғанын байқап жатады. Қандай тамаша. Біздің WhatsApp желісіне жолдаған хаттар бар екен, иә? Саламатсыздар ма? Маған 4-5 класта шықты. Қазір жасым 12-де, 7-ші сыныпқа өттім. Бетім майлы, безеу ерте шықты. Қалай құтылсам болады? Безеудің кесірінен өзімді ыңғайсыз сезінемін. Көшеде жүргенде қалай құтылсам болады дейді. Мына безеуден қалай құтылуға болады негізінен? Безеу дейтін жаңа акне ғой. Сеп. Мысалға, кеше ғана мектепке, ұлымның мектебіне бардым, 7-ші кластарға. Бір мероприятие болды семейный. Мен ұлымда кішкене ғана 5-6 приштер бар. Класын көрсем, бәрі солай. Ужас, мықты сеп. Балдарда сонда 13-12 жастағы балдардың барлығын жана... У каждого есть. Шынымен солай. Шошып кеттім. Бұның барлығы не себепті? Жана мына клиентканың да айтқаны, бұл ең алдымен ішті тазарту керек, кеше ішті тазарту керек. Біз енді бұндай күттай балаға ешқандай инъекция жасай алмаймыз. Ол дейтін бір 15-16 жасқа келгенде акне лечениесін жасауға болады. Қазір ішті тазарту керек, пробиотик ішу керек. Сосын мамасы профессиональный
жуынатын средстволар алу керек. Мысалға, олар жанағы базовый, жанағы обычный гарнир, ондайлар не пойдет. Надо жанағы аптечный бетті жуынатын средства, олар противоаллергенный, противобактериальный сондай болады. Сосын кремдері бар, жуынатындары бар, соны қолданған дұрыс. Ең алдымен косметологке, немесе косметолог-дерматологке, немесе кожвенге барып, жақсы консультация алғаны дұрыс болады. Я расымен де, мінеке 12-13 жастағы жасөспірім шақтары ғой, нағыз. Мүмкін бұл уақытша болу мүмкін бе, әлде қара дақ болып қалып қалу мүмкін бе? Мысалға, бізге келген осыны жас пациенткалар болады, жаңа мектепте оқыған, немесе студентка қыздар. Олар айтады, мен подружкам айтты, оны сықсан кетеді. Вот, әр түрлі информация. Біз косметологияда айтамыз, қолымен ұстаушы болмаңдар. Инфекция кіреді. Сықсан оны орны, мысалға, бізде чистка жасағанда, біз скрабер дейтін аппараттармен беттен өтеміз. Бірақ та біз да қанса тазартпасақ, жаңағы приштың, сыптың, угринің жаңағы өзегін шығармасақ, ол қайттан инфекция болып ісіп кетеді. Сіз үйде олай істей аласыз ба? Істей алмайсыз, ондай тек тазарту, глубокий тазарту олар косметологтер жасайды. Сондықтан қолыңызбен ұстамаңыз, лучше жақсы умывашка алып, бетіңізге дұрыс жана кетіретін кремдерін алып қолдансаңыз болады. Бірақ та ең дұрыс реті жақсы косметолог, дерматологке хабарласқан дұрыс болады. Түсінікті, бізге хабарласқан көремен бар, я? Дауыс естілсе, сәлематсіз ба, сіз тікелей эфирде хабарласып тұрсыз, желіде 103 бағдарламасы. Сұрағыңыз, сауалыңыз бар ма? Қызым, айтшы, қыз, қалай салонда мына қыздар? Я қайтадан қойып жіберсеңіз сұрағыңызды. Какого салона девочки вот это рассказывают? А, хорошо, хорошо. Қазір. Түсінікті, я көп деген сауалдар жолдап жатыр екен, я. Қай жақтан білсек болады деген секілді. Тағы бір көремен хатын оқып жіберейінші, я. Бетті кір сабынмен жууға бола ма дейді. Кір сабынмен қыздар жууға болмайды бетті. Кір сабын ол киімге арналған сабын деп айтуға болады. Мысалға бізге гипергидроз дейтін процедураға келеді. Мысалға қолтықтан жаңағы сулы немесе иіс шығатын. Сондай кезде біз айтамыз, киімді жаңағы вирусный заболеванияны кір сабынмен жуыңыз дейміз. Және дұрыс антиперспирант қолданыңыз. Бірақ та еш қалай бетпен жууға болмайды. Біз бетке арналған смягченный, өзінің ароматизаторлары бар, тазартатын сабын деп қолдануға болады деп айта алмаймын. Біз умывашкамен жуынуымыз керек. Ер адамдарда, қыз адамдарда умывашканың түрі әртүрлі болады. Мысалы, корейский брендтердің көбісі крем түрлі умывашкалар. Бірақ та ең жаңағы беттің пиашын сақтап қалатын бұл жидкий умывашкалар. Жаңа сулы тәрізді, пенка тәрізді, сондай умывашкалармен қолдансаңыз дұрыс болады. Сабынмен бетіңізді жумаңыз. Кір сабынмен болмайды демеге. Тем более кір сабынмен. Сондай бір сауал қойған екен, я. Мінеке, Фариза Серікқызы, енді өзіңіз барысын айтып өтсеңіз, біздің де уақытымыз таяп қалған екен, я? Қазір көп қыздар, қыз келіншектер осы операциясыз, инесіз дейміз ғой, табиғи әдеміліктің жолын таңдап жатады. Қазір клиенттерім өте көп, енді көп жағдайда осы массаж алғанда жақсы көріп тұрады. Массажда, бұл да спорттың түрі ғой, бұнда тоже аптасына 2-3 рет алып тұрған өте жақсы. Аптасына 2-3 рет алған жақсы. Курстан кейін, курс алғаннан кейін айына 3-4 рет массажға келіп тұрғаны жақсы. Массажға келмесе, үй жағдайында міндетті түрде спорт сияқты массажды күнделікті жасап тұру керек. Күнара жасаса да болады. Түсінікті. Менеке фейс массаж Фариза қазір бізге көрсетіп жатыр. Кәделеріңізге жарасын, қымбатты көремен, осындай бір массаж түрлерін жасап көрсеңіздер болады. Ендеше дәл қазір біздің әріптесіміз дайындаған бейне сюжетке назар аударайық. Содан кейін бағдарламамызды жалғастырамыз. Түнгі ұйқы кезінде терінің жоғарғы қабаты ылғалдылығын жоғалтады. Сонымен қатар ағзаның жұмыс жасауы мен қан айналым жүйесінің белсенділігі төмен дегендіктен адамның өңі бозарып, көз асты қапшықтары пайда болады. Сондықтан таңертең кез келген адамның бет терісі ерекше күтімді қажет етеді.
Ең бастапқы қадам бетті салқын, кейін бөлме температурасындағы сумен жуу. Бұл бет үшін сергектік сыйлайды және гимнастика болады. Екіншіден бетіңізді арнайы құралдармен тазалау керек. Мәселен, теріңізге сәйкес келетін гель, көбік немесе мусс. Аптасына бір-екі рет тазалаудан кейін арнайы маска жасаңыз. Нәтижесінде бетіңіздің терісі жұмсақ, әрі таза болады. Одан кейінгі маңызды бір процесс бет терісін сергіту сәті. Ол үшін бетке арнайы шөптермен пайдалы қоспалардан жасалған тониктерді қолдану керек. Тіпті сұйық тониктердің мұздатқышта қатырып, таңертең бет терісіне жақсы саңыз екесе пайдалы болады. Таңертеңгі бет күтімі тек әйелдер қауымына ғана емес, ер адамдар үшін де өте маңызды. Себебі бұл денсаулық пен тері сұлулығының басты кепілі. Я расымен де осындай бір пайдалы ақпараттар ұсындық, я назарларыңызға. Және де осы қазіргі таңда емдеудің тағы бір түрі пайда болды, я лазермен емдеу. Енді бұл қаншалықты күйдіруге жата ма, пайдалы ма, зияны жақтары көп пе әлде? Сол турасында. Лазерное омоложение. Да, лазерное омоложение. Енді мен өзім косметолог, эстет, косметолог, инъекционист болғасын, лазерное омоложение сферасымен көп жұмыс істемеймін. Бірақ та өзімнің жаңағы көруім бойынша, результаттары бойынша жақсы результат береді. Ол аппаратураны өзі өте профессиональный және өте үлкен бағаға келеді, мысалы профессионал мастерлерге, косметологтерге. Бірақ та результаттары дұрыс қолдануына байланысты әдемі әрекет береді клиенттерге. Түсінікті, түсінікті. Біздің редакциямызға хабарласқан көрермен бар екен, иә? Сауалын тыңдап жіберек. Байланысы аясын үзіліп кетті. Иә, расымен де, қазіргі таңда демек ұсынарыңыз лазермен емдеудің қажеті жоқ, иә? Лазермен емдеу ол клиенттерге инъекция алғысы келмейтін клиенттерге байланысты. Мысалы, біздің кейбір клиенттеріміз айтады, мен бетімді тескім келмейді. Маған тек бет жоғары жақтан қолдану керек деп. Түсінікті. Қазір алып алайық. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз ба? Иә. Қоя беріңіз сауалды. Фариза, кері қызы масса жасап атқаны өте қатты ұнап жатыр. Мен Талдықорған қаласынан звондап тұрмын. Сіздер адресіңіз қай жақ екенін? Қандай тамаша. Тараз қаласынан хабарласып тұрсыз ба? Есіміңіз кім болады? Жоқ, Талдықорған. А, Талдықорған. Талдықорған қаласынан. Өте қуаныштымыз. Өте құрғақ, совсем сухой. Құрғақ бетке. Біз Ақтөбе қаласында. Иә, рахмет көп-көп. Қандай маймен? Жақсы түсінікті, сұрағыңызға рахмет. Иә, расымен де, иә, қазіргі таңда құрғақ бетті бәрі жамайлы бет. Иә, енді сухой кожа деп жатыр ғой кожасы. Сол Талдықорған қаласынан қойды. Талдықорған қаласының массаж маманына барып кеңессін. Осы дәріханада бізде арнайы аравия, ароматика деген натуральный маслалар бар. Бағасы қымбат емес. Сол маслалармен жасауға кеңес беремін. Сухой кожа болса, онда маслыны бетте қалдырса болады. Сол кезде беті жақсарады. Күніне екі рет жасасын, аптасына 3-4 рет жасаған дұрыс. Түсінікті. Тағы бір хат жолдаған екен, иә? 12-18 жастағы балаларға немесе жалпы бетті қалай күтуге болады, және де қай уақыттан бастап кремдерді пайдалануға болады екен дейді. Үлгілері бар екен, иә? Жасөспірім жақтағы беттегі қалай кетуге болады дейді. Енді жасөспірімдерге ең алдымен дұрыс бетті тазартып жуу обязательно, да? Жаңағы айтқанда профессиональный умывашкалар алу, скрабтармен қолдануға болады. Мысалға, 13 жастағы балаға жасай беруге болады. Олар енді бойлары да өсті, терлері де уже жаңағы дамып келатыр, сол себепті жасай беруге болады. Бірақ та кремдермен көп әрекет жасауға керек емес. Олардың жастары әлі келген жоқ. Мысалға, кремдер көбінесе 16 жастан жоғары адамдарға арналған, жаңа қыздарға, ер адамдарға. Сол себепті тек питательный детский креммен де қолдану берсе болады. Бірақ та акне заболеваниесі болса, онда оған арналған аптекада сатылатын специальный жаңа кремдер және омывашкалар болады. Оны бірақ та специалистің
жаңағы назначениесімен алу керек. Міндетті түрде. Міндетті түрде өзінің. Үй жағдайында, көп жағдайда сығып жатады ғой. Сол болмайды, қарсы әсері тигізеді. Оны ұстамаса, көңіл бөлмесе, ол жаймен деп кетеді. Өзі кетеді емес. Оған күнде көңіл болып, оны сығатын болса, одан сайын ол ұшықтырып алуы мүмкін. Иә, расымен де көп деген жандар бар ғой ортамызда. Кірсабымен жууға болмайды дедік. Және де тамақтану тәртібін қолға аламыз. Денсаулығымызды күтеміз. Және де үй жағдайында да қандай жаттығу жасауға болатынын фейс массаж өзі көрсетті. Сондықтан да қымбатты көрермен барлығында назарларыңызға алып, бір теледидарда, телесериал, телесериалда қарап отырған уақытта, я немесе бір тыңдап отырған уақытта өзіңіздің бетіңізге әдемілеп осындай массаж түрлерін жасасаңыздар да болады деген кеңестері бар. Және де өздеріңіз тағы да сіздерге де алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта тек сіздерге толағай табыс тілейміз. Ақ халатты абзал жандар, біздердің денсаулықтарымыздың, денсаулығымыздың сондай денсаулық зор байлық дейміз ғой, сол байлығымыздың жақсы болуы үшін, барлығы дене бітіміздің, бет әлпетіміздің әдемі болуы үшін пайдалы ақпараттарыңызға рахметімізді айтамыз, ұсынғандарыңызға, және де ең басты аман жүріңіздер. Қымбатты көрермен, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік. Бүгінгі мінекей желіде жүзіш хабары осымен тәмам. Біздің келген қонақтарымыз сұрақтарымызға мардымды жауап алдық деген ойдамыз. Сондықтан да ең басты аман жүріңіздер, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.